Елордада атышулы Астана ЛРТ-сіне қатысты сот процесі басталды. Аталған іс бойынша сотталушылар қатарында 7 адам. Тағы 2 адам Нұрсултан қаласы әкімінің бұрынғы орынбасары Сұлтанбеков пен Астана ЛРТ басшысы Талғат Ардан қазір халықаралық іздеуде. Олардың барлығына жеңіл рельсті көлік жобасын жүзеге асыру кезінде 5,8 миллиард теңге жымқырды деген айып тағылып отыр. Қаланың қақ ортасында қаңырап қалған ЛРТ құрылысына қатысты сот процесі онлайн байланыс арқылы өтті. Прокурор Жангелді Есебаев істің егжей-тегжейін шамамен 2 сағат бойы оқыды. Аманжолов әкімшілік қылмыстық және азаматтық заңнамада белгіленген шекте құқық бұзушылық жасаған үшін жеке жауапты болды. Сондай-ақ бюджет қаражатының мақсатты пайдалануын бақылауды жүзеге асырды. Өз кезегінде Сұлтанбеков 2008 жылдың мамыр айынан 2009 жылдың қазан айына дейін Астана қаласының жолаушылар көлігі басқармасын басқарды. Ол хаттамалар мен өзге де құжаттарға қол қоюға Астана ЛРТ жауапкершілік шектеулі серіктестігіне жергілікті атқарушы органның өкілдігімен байланысты қажетті іс-әрекеттерді жасауға құқылығы болды. Әкімдіктің 2011 жылғы 18 мамырдағы қаулысымен Талғат Ардан 5 жыл мерзімге Астана ЛРТ басқарма төрағасы болып тағайындалған. Бұған дейін ол Астана қаласының көлік басқармасы бастығының орынбасары қызметін атқарған. Прокурордың сөзінше Сұлтанбеков өзіне жүктелген өкілеттігіне байланысты жобаның іске асырылу барысымен нәтижелерін жеке өзі бақылап отырған. Ол үшін Аманжолов пен Арданның қатысуымен тұрақты түрде кеңестер өткізілген. Задавшись целью личного материального обогащения. Тергеу мәліметтері бойынша сөз байласқан кезде жоғарда аталған адамдар қаражатты заңсыз алу және қолма-қол ақшаға айналдыру бойынша қылмыстық схема жасаған. Олар нысан құрылысы бойынша нақты орындалмаған жұмыстар үшін құнын әдейі асырып жіберген. Астана ЛРТ басқармасының бұрынғы төрағасы Талғат Ардан қылмысты ұйымдастырушы және ұйымдасқан топтың жетекшісі болды. Жымқырылған қаражат кейіннен ұйымдастырушылар мен қылмыстың басқа қатысушылары арасында қылмыстық әрекеттен түсетін табыс ретінде бөлінді. Да.